Достар, видео басталмай тұрып, сендерге топовый, ең топовый дегенде, әлі канал бұл басталмады, скоро өте топовый видостар шығады. Сол үшін сондай видеолар пропускать етпеу үшін подписаться етейік та, видеоларын күтейік. Heaven деген ютубер. Және де, достар, сіздерге Мерни деген өте топовый канал ұсынамын. Мынау да әлі канал басталмады, скоро өте топовый, годный видостар шығаратын болады. Сол үшін соны пропускать етпеу үшін осы каналға подписаться етейік. Давайте 200 бір нәрсе не подписчик жинап берейік Мерниға. Ал енді мен видосқа кеттім. Бәріңе намасте, достар, сіздермен Энрис. Иә, достар, бүгін осы видеода біз Zefrix TV және Нота Плеймен не Bedwars ойнайтын боламыз. Әлі пока что білмейміз, қандай режим. Сол үшін енді осы видеоға лайк обязательно и коммент, достар. Обязательно осы видеоға 150 лайк жинап тастайық. Давайте, достар, 150 лайк енді жинай аламыз деп ойлаймын. Енді біз видеоға кеттік. Достар, міне, бізде бірінші катка басталды. Так, менде, как всегда, рашер кит, ана бұрынғы. Осы сол видеоны көрмесеңіз, в конце андай аннотацияда қалдырып кетемін, соны көргіңіз келсе, рашер плюспен ойнайтын боламын сол жақта. Или, может, қалдырмай, білмеймін. Міне, біз 16 кирпич жинап, енді көршілерімізге барайық. Зефрик өз ультимейтімен уже эндернякпен күшті жауып жатыр біздің кроватьты. Ал біз енді Зефрикс жауып жатқанша базаға баратын боламыз басқа. Так, ақын, ой, так, қайтайын жар. А, все, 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 баг кетті. Қайтадан оралып енді барайық. Мен кішкене қорқып тұрмын құлаймын деп. Так что онша тез нетпейтін болам. Так. А, кстати, ұмытып кетіппін ғой, Нота, білмеймін, Дискордтан шығып кетті. Шығып кетті дегенде, стопудово бір интернет па, сондай қу қалды да. Так, біз уже кровать сындырдық. Так, мынаны киркамен бір, екі рет, үш рет, төрт рет, бес рет, алты рет. Так, болды, Зефрикс екеуміз тащить етіп кеттік. Так, менде, как всегда, экран қуып жатыр. Қазір, тоқта. А, все, лагать етіп қойды. Ай, блин, че тупить етіп жатырмын. Так, достар, міне, біз өліп қалдық. Жарайды енді. По-любому қазір осы катканы жеңеміз деп ойлаймын енді. Так, 64 кирпич жиналды. Так, не аламыз біз? Блок аламыз, кирка аламыз, палка аламыз. Короче, самый керекті заттарды алайық. Так, тамақ алайық, палка алайық. Все, достар, тағы кирпич алып та, алайық та, не керек? Так, вроде все. Жарайды, достар, кеттік. Так, давайте осы видеоға 150 лайк жинайық. Енді жинай алатын шығармыз сол. Так, қазір оң жақта бір анимация, футаж шығады, достар. Лайкпен неден шығатын қой қоям. Сол, достар, мен уже білемін, уже не қоятынымды монтажда. Де, короче, так, біз кетіп бара жатырмыз уже. Так, Зефрикс ана жақта, не қаяқта? Так, что-то партикл шығып тұр, өзі қаяқта екенін білмеймін. Әйтеуір келе жатқан шығар, біз уже асықпай бара жатырмыз. Мынаға, мына цветке. Так, все, секіруге болады. Кирка аламыз да, тез тез сындырып. Ай, блин. Е, мен өлетін сияқтымын. Қаштық, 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 қаштық. Ха? Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь. Так, достар, міне, келдік. Зефрикс екеуміз керекті затты алдық. Так, что-то Зефрикс қуып жатыр. А, ол айтқан, достар, Зефрикста интернет жестко қуып жатыр, бірақ, ай, блин. Жарайды, достар, ода жестко интернет қуып жатыр. Короче, сразу айтып қояйын дегем ғой, өйткені ол нубить етіп жатқан шығар, сізге сөйтіп көрінетін шығар. Зефрикс нубить етіп жатқан. Өйткені ода интернет жестко лагать етеді. И то плюс Дискорд ужас қой, капец, сол. Так, біз қайтадан нетеміз, өйткені, ё-моё, анау вообще көрмей қалдым, қай жақтан шықты. Міне, Зефрикс АФК, АФК, жаңа да АФК болған, бірақ все равно жылжыды кішкене. Так, біз тамақ аламыз, мына жақта чатта бір нәрсе жазып жатыр. Ё-моё, біздің кровать сындырды, осы минус катка болатын сияқты, білмеймін, менің ойымша. Так, Зефрикс әлі тірі, енді әлі шықпады. Интернеттің қуып жатыр, все равно өз соткасы да қуып жатыр, ол қазір новый соткаға жинап жатыр, чтобы нормальный видостар түсіру үшін, лагать етпей, нормально. Так, бізде 9 кирпич, 10, 11. Что-то Зефрикс қуып қалды. Ой, блин, короче, Зефрикс ПВП вышел из игры деп шығып тұр. Жарайды, достар, енді өзіміз Зефриксіз ойнайтын боламыз. Зефриксте интернет қуып шығып кетті. Жарайды, достар, бәрібір, все равно енді Зефриксіз де тащить етеміз қазір. Главное, хотя бы Зефрикс өз көмегін нетті. Енді үстінен тағы нетпесін, бірақ уже ол кетіп қалды. Короче, эндерняк қойғанына жақсы болды. Сол енді ары қарай өзім нетемін. Так, мына жақта кирпич босқа жатыр, сол үшін алып кетейік. Так, достар, паутина, анау мынау алайық, өйткені бізде өте дофига кирпич. Бірақ бір жаман, маған көп ұнамайды көп кирпич тұрғанда. Сол үшін бәрін құртып тастаймыз сразу. Так, мына жақта Зефрикс салған жол. Т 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 т. Сөз бітіп қалды менде, не десем болады, достар? Так, мынау қандай цвет? Мына синий, синий лар жоқ, енді зеленый ға барамыз. Зеленый лар жоқ. Сонда кім қалды? А, болды, достар. Так, тоқта, ход бара. А, желтый қалды, достар. Бір серый и желтый. Екеумізде де кровать, түк те жоқ. Енді білмеймін, жеңем ба, жеңбеймін ба, короче, точно білмеймін. Онша уверен емеспін енді, надо, может, прокачанный болуы мүмкін, сол үшін мен точно білмеймін. Так, тамақ жеп аламыз и кет. Ой, блин, надо лук бар екен, капец. Все, мен өлдім, минус, минус, достар, қараңдар, минус. А, айттым ғой, достар. Жарайды, достар, сіздермен болған Ненрис, сау болыңыздар, лайк қойыңыздар, 150 лайк, и жаңағы рекламаға подписаться етіңдер. Сау болыңыздар, сау болыңыздар, сау болыңыздар.